әрбір халықтың ырым-тыйымдары сол халықтың тұрмыс салтына байланысты қалыптасады. Қазақтың да әрбір ырым-тыйымының өзіндік мәні бар. Кейде ол символикалық мәнге ие, кейде әртүрлі астарлы мағына береді. Мысалы, белді таянба деген бір ғана сөзді алып қарайық. Адам баласының жүйке жүйесінің, тәнінің де негізгі ауырлық орталығы белі болып саналады. Сондықтан қандай да бір тосын қайғы келгенде, күтпеген хабар естігенде, бірінші кезекте барлық салмақ адамның бел тұсына түседі. Оны қазақ жақсы білген. Сондықтан басына қаза келген адамдарға, қайғыға ұшыраған адамдарға болаттай бекем бол деп, беліңді бекем бол деп жатады. Қазақта әдетте кісі өліп қаралы болған үйдің ер азаматтары белін орамалмен шарт болады. Өйткені қайғыдан бүгіл белі бүгіліп кетпесін, белі босамасын деген мақсатпен бұны арнайы жасайды. Сол қаралы болған үйдің әйелдері белін таянып жоқтау айтады. Бұл жерде белін таяну бір жағынан символикалық мәнге ие. Ол адам, ол сол үйдің әйелдері тіреуінен, таянышынан, сүйінішінен, азаматынан айырылды дегенді білдірсе, екінші жағынан бұл да жаңағы белін сүйеп отыру, беліне қолымен дем беріп отырудың бір белгісі. Жалпы қазақ осындай сәтте орындалатын ырым секілді дүние болғандықтан жайшылық уақытта белді таянуға қатаң тыйым салады. Қазақ балалы үй базар, баласы үй мазар деп жатады. Бесік ол баланың жататын мекені. Баланың қашан аяғына тұрғанға дейін бесікке салып тербету, бесік жырымен жырын құлағына сіңіру бұл қазақтың бір қасиетті дәстүрі болған дүние. Қазақ бесікті ерекше қастерледі. Бала өсіп кеткеннен кейін де ол бесікті жай жерге қоймай, жоғарыға іліп қояды. Бір бесікке бір әулеттің ұрпақтары жатып өсіп өнеді. Тіпті атадан балаға қалатын бесік бар. Ол жағынан бесік шаңырақ іспетті қазақта үлкен ұрпақ жалғастығының символдық мәніне ие дүние. Сондықтан әрине бала бесік баласыз болмау керек. Бос бесікті тербетсе, қазақ бос бесікті тербетіп, яғни ұрпағы жалғаспай, қу түзесін құшақтап қалғандықтың белгісі деп, қазақ оны жаман ырымға балайды. Бір перзентке зар болған аналардың бос бесікті тербетіп жылайтын мысалдары да бізде жырларда да, әртүрлі дастандарда да кездеседі. Сондықтан бұл бір сөзбен айтқанда, бос бесікті тербетіп жаман ырым шақырма, ұрпағың жалғассын, бесік баласыз болмасын, үйде баланың дауысы естіліп нәрестенің өлі жалғаса берсін деген ұғымда айтылған тыйым. Тағы бір тыйымы табалдырықты баспа деген тыйым. Кей жерлерде табалдырықты баспа, керегені керме деп қос айтылады. Жалпы қазақ өзінің қара шаңырағын құрғанда, сол шаңырақтың босағасы, керегесі, шаңырағы, уығы барлығына да қатысты белгілі бір тыйымдарды қалыптастырып, үйдің де қара шаңырақтың да қасиеттілігін үнемі көрсетіп отырған халық. Қазақ әдетте табалдырықты сәл биіктеу өтіп жасайды, ал маңдайшаны арнай төмен жасайды. Бұл жерде де қара шаңырақты сыйлау деген символ жатыр. Үйге келетін әрбір адам дос болсын, жат болсын, дұшпан болсын, ол міндетті түрде қара шаңырақты сыйласын, басын иіп кіретін болсын деген ниетпен арнай маңдайшаны төмен жасаған. Кіріп жатқан адам, басын иген адам ол міндетті түрде сәлем беріп кіреді, сондықтан шаңырақты сыйлап, шаңырақтың алдында өзін кіші екендігін біліп кірсін деген ырым жатыр мында. Ал енді осы шаңырақты сыйламайтын бір кезең болады, сыйламауға мәжбүр ететін бір жағдай болады, ол сол шаңырақ иесі кісі өлтіріп құныкер болып қалған жағдайда. Тек осындай кезде ғана жәбірленуші жақтың өкілі, яғни өзінің кісінің құнын даулап келген адам табалдырықты басып, босағаны керіп тұрып, басын емей тұрып құн сұраған. Яғни азаматымның құнын қайтармасаң, босағаңды талқандап, шаңырақты ортасына түсірем деген сес айырын көрсетіп жатыр. Осындай нәрседен тартыну мақсатында қазақ жаман ырым бастама, табалдырықты керіп, құн сұрағандай болып тұрма, табалдырықты басып, босағаны керме деп балаларына тыйым салып отырады. Осы аталған тыйымдардың бәріне қарасақ, ол жерде бір жағынан этикалық мәдениет те жатыр. Осының қай-қайсысы болмасын, белді таяну болсын, немесе табалдырықты басу, босағаны керу, қай жағынан алып қарағанда да сырт көзге де тұрпайы көрінеді. Сондықтан қазақ тек мәнін ғана емес, ырым тыйымдардың мәнін, себебін, салдарын ғана емес, оның сыртқы көрінісіне де мән беріп, соны балалардың жаман қылықтан жат болып өсуі үшін осындай тыйымдарды қалыптастырған.